Центр оперативного управления поступило сообщение о ножевом ранении на пересечении улиц Момушила и Жубанова. Около магазина был обнаружен мужчина. Его с колото-резаной раной бедра доставили в одну из больниц города. Обстоит 4 возле магазина ТАИМК. Ножевое ранение. По данному адресу нами был задержан, которого указали очевидцы и пострадавшие, что данный парень ему ножом пырнул в бедро. Установлено, что 23-летний мужчина зашел в магазин. Там находилась компания из 5 человек. Когда у него возник спор с продавцом, один из присутствовавших вступился за женщину. Началась драка. Вернувшись домой, молодой мужчина увидел себя в зеркало. Үйге бардым, айнаға қарадым, намыстанып, пышақ алдым, шықтым болды. Сонда келіп пышақтадыңыз ба? Түсінбедім. Келіп екеуінде пышақтадыңыз ба? Екеуінде емес, кім айтты екеуінде де? Енді екеуі жабылды, біреусін ғана пышақтадыңыз ба сонда? Именно көзіме түскен біреуін, санына тықтым. Нож криминалисты нашли недалеко от магазина. Задержанный успел его выбросить, когда убегал. По данному факту начато досудебное расследование. Сол аралықта жедел түрде сол жерге жеттік. Бірінші көмек көрсетіп, ауыр жарақат алған азаматты скорый бригадасына салып жіберіп, сол жерде болған азаматтардың бәрін құрықтап салып жібердік. 4 азамат болды орында. Действия данного происшествия развивались на пересечении улиц Розбакиева и Мумбаева. Сейчас сложно сказать, что не поделили между собой молодые люди, но в результате ссоры одного из участников инцидента с колото-резанными ранами госпитализировали в центральную городскую больницу. Ерегіс болғанда, короче, анау екі жігіт ножевое ранение алып қалды ғой. Сол жігіт, в общем, чечилпаптың алдында оларға тиісіп, короче, қоймайды ғой. Анау жігітше мен айтамын оған, бауырым қоя сал, бұл масың, масайып қалдым деймін ғой. Сталған жігіт па? Жоқ, сталған емес, анау жігіт. Скорыйда кетіп баратқан. Анау қоймайды, короче. Анау жігітті ұйықтатып тастайды, анау, короче. Полицейские при личном досмотре одного из задержанных нашли телефон пострадавшего. Короче, бұл сонда анау бала айтты, iPhone 13 деді. Мен өзімде iPhone 11 Pro етінші. Міне, қарасаңыздар iPhone 11 Pro-ға ұқсайды ба? Жаңа ол бала сотқа құлады, и менікі деп ойладым, мен алдым. После того, как раненый придет в себя и сможет давать показания, следователи разберутся в деталях данного происшествия. Сразу двое жителей микрорайона Шоғла Наурызбайского района обратились с заявлением в полицию о краже с автомашин. Менің автокөлігіме ұрлап түсті. Автокөлігімнің маркасы ВМБ E34. Қызыл түсті. Автокөліктің ішінен валюметр, аккумулятор, компьютер. В ходе оперативно-розыскных мероприятий полицейские проверили все рынки и базары по продаже автомобильных запчастей. 3 подозреваемых удалось задержать в этот же день. Часть награбленного злоумышленники успели продать, а оставшуюся полицейские изъяли и приобщили к материалам уголовного дела в качестве вещественных доказательств. Полиция қызметкерлерімен не үшін ұсталды? Шұғыла ақшам ауданында бұйымғы автокөлігінің компьютерін ұрлап. Краж болғанына өзім білмей-ақ қойдым, өкініп мойындаймын толық. К слову, один из задержанных в прошлом уже имел судимость за совершение аналогичного преступления. Подозреваемые дали признательные показания. В управлении полиции Наурызбайского района начато досудебное расследование. Днем в центре города неизвестный вырвал из рук девушки сотовый телефон. Ташкентскіден Абайханаға бұрылып атқан кезде, қолына сотқын бар, сөйлесіп келе жатқан кезде, анауға артымнан келді. Дәл артымнан келіп, қарап келе жатқанын байқаған жоқпын онша. Өзі толпа адам болды негізі. Көп жас жігіттер болды, ана подземканың жанында. И артымнан келді, қолымнан былай алып жұлып, Абайханаға қарай жүгіріп кетті прямо. От испуга девушка стала кричать. Кто-то из прохожих вызвал полицию. Первым отреагировал участковый инспектор. Он был неподалеку от места преступления. Пресс служба в Джетутском районе поступила вызов по Аблайхана ниже Ташкентский. Якобы кража. На месте провели, информация подтвердилась. Но, однако, девушка пояснила о том, что у нее с руки вырвали сотовый телефон и задержан на месте.
22-летний подозреваемый, как установлено, в прошлом уже имел проблемы с законом. Он привлекался к уголовной ответственности за угон чужой машины. На этот раз парень, видимо, решил сменить квалификацию. Правда, задержанный утверждает, что его попросили поучаствовать в съемках розыгрыша. Тәтеміз тұрған, мен оның телефон алдым да қаштым пранк ретінде. Бірақ пранкым оңайлы іске аспады. Розыгрыш это был или спланированное преступление, разберутся следователи управления полиции Жетсуйского района.